хабарымызды жалғастырамыз азаматтық қоғамның қоршаған ортаны қорғауға қатысудың ашық тетіктерін негіздеу керек бүгін мәжіліс депутаттары каспий теңізін ластаудан сақтау туралы заң жобасын мақұлдады құжатта әр тарап теңіз ортасы мен жағалау аймақтарының жай күйіне жауапты екені мен айдынға қатысты жоспарларын шаралар туралы ақпараттық қолжетімділікі айқындалған осы ретте каспийді қорғауға тұрғындардың да атсалысына жағдай жасалуы шарт сол себепті сала министрі экологиялық кодексте қоғам пікірі ескерілетінін атап өтті речь идет серікқали аманғалиевич мәселе мынада Кали аманғалиұлы ең алдымен адамдар экологиялық ақпаратты іздеуде мемлекеттік органдар мен жер қойнауын пайдаланушылар арасында шабылмауы керек бұған ашық қол жеткізуді қамтамасыз ету сіздің министрліктің тікелей міндетіңіз кез келген жерде веб сайттарда әлеуметтік желілерде жер қойнауын пайдаланушылардың шартында экологиялық міндеттемелер туралы толық және сенімді ақпарат болуы тиіс бұл каспий теңізін де қоршаған ортаны қорғауға да жұртшылықтың қатысуының басты шарты